Осы Наурыз дегеніміз араздасқанда татуластыратын мереке ғой шіркін. Грэмми сыйлығының иегері Иманбек Зейкенов Наурыз Думан әніне тірек жазды. Бұл диджейдің көктемгі мерекеге орай қазақстандықтарға жасаған сыйлығы десе де болады. Ремикс жасауға бастама танытқандардың бірі әнші Әли Оқапов көрінеді. Жұмыс биыл қаңтар айында басталып, енді міне дайын композиция әлеуметтік желілерде ресми жарияланды. Бұл ән алғаш рет 1988 жылы орындалған болатын ақын Мұқағали Мақатаевтың сөзіне әуенді композитор Талғат Сарыбаев жазып, оны әншіміз Роза Рымбаева орындағаны белгілі.